Kara kalasından kelgen keremette tulparlardın egesi belgeli fermer Altınbek ağamızdın konarım Altınbek ağamızdın atı menin Baruan Nurjan ağamızdın balası Bağdaulet Çavundos tastadı kadırmen dağay. Bıra osı Şardır Audandağı en üzdük atbegi nominasyasını alğan bugün günü müna. Kanın emeresi Aslan Bey! Abaylar, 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 abaylar. Bir joğarğı mereke. Kiyeli. Kiyeli Türkistan'dan kelgen. Türkistan oğlusu kürmetli azamatı. Hazınalı Kariya. Rahim ağamızdan atı menin. Seydilla Palvan atanın bala demeresi. Fayzullah Gopemizdin balası. Aslan Bek Şavundostası da dağın joğarğı mereke. Екі серке 20 мың барып аласыз. Екі серке 20 мыңды келіп аласыз, ағайым бір. Ал әрекетіңді жаса, бір қағазын дайындап, малдағы азаматтарға айтып қойыңыздар, мына ағайын. Жоғары төменгі береке, қазыналы қария, кереметті сәйгіліктердің егесі, Қызылқұм елді мекенінен келген Кәдірбек қажы ақсақалдың атыменен баруын Мұзаппар көкеміздің баласы Нарбай Шабандостаста дағай. Orda Hacı Aksakal bolsa Alatau Batır elde mekenine kazınalı kariya. Askar kökemiz bolsa kazınalı kariya kelingizler men aksakallar. 2017 yılı Toğuz Joldun Torabı Arıs kalasında ülke dodal jeyip kokpar bergen Nurserik Mırzanın atı menen Baruan Rahımjan Şabandos tastadı kadırmen dağayım bira. Berekelde 2017 жылы бүкіл Қазақстанға белгілі бол көкпар астыра берді. Бүкіл Қазақстанға белгілі қып көкпар берген 2,5 миллион теңге ақша тігіп көкпар берген ағайын. Нұрсерік Мырзаның аты менен баруын Рахымжан Шабандос тастады қадырмен ағайын. Көкпар дауыстырмаңыздар әке. Айда. Bir ayda, bir ayda, bir ayda, bir ayda. Tasta. Yenki. Yenki. Tokta, tokta, tokta. Ne oldu Mika? Tokta çalınmaydı. Tokta, töreş, tokta. Tokta. Ne oldu Mika? Ya şöp kemiği atırma cana. Ya. Yenki. Jogarğı mereke. Kiyeli Türkistan oblısının hürmetli azaматы. Kiyeli Türkistan'dan kelgen Қазыналы қария Рахым ақсақалдың найза есімді аты менен жоғарғы мәреге Түркістаннан келген Бекіш көкеміздің баласы Нұржан Шабандос тастады ағай баруын қазақтың батыры Түркістан облысының құрметті азаматы Сидней олимпиадасының күміс жүлдегері Мұхтар хан Ділдәбек Шабандос тастады ағай байырқұмды Еламан көкеміздің бес қасқа есімді аты менен Көпжандың баптауындағы бап Тұлпар Ескендір Шабандос тастады ағай. Еңкі! Еңкі әрекетіңді жаса. 40 мың бары боласыз, 40 мың теңгені келіп аласыздар ағай мына. Жоғарғы мереке Байырқұмның тұрғыны кереметті тұлпарлардың егесі қазыналы қария Еламан көкеміздің бес қасқа есімді тұлпары менен жоғарғы мереке Әбдіразақ ақсақалдың баласы Алашқа белгілі Ескендір Шабандос тастады ағай мына Көпжанның баптауындағы тұлғар. Тоғыз жолдың торабы Арыстан келген тамаша тұлғарлардың егесі Айтулла Атбегі Мақсат Мырзаның аты менен баруын Қайрат Шабандос тастады ағай мына аттың аты Көкжал. Тоғыз жолдың торабы Арыстан келген сырттасың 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 мәреге турала мәреге турала. Тамаша Байырқұмның шабандозы мына еңке төменгі мәреге кереметті тұлпарлардың егесі Гранд Холл тойханасының егесі Үсенов Өскенбай ағамыздың миллион есімді аты менен баруын Уайс көкеміздің баласы Шәуілдірден келген Мади шабандоз тастады қадырмен ағайын 40 мың бары баласы 40 мың теңгені келіп аласыз ағайын жоғарғы мәреге Құлаған тіке болам.
Ha, özleri mi? Boldu, boldu. Aslanbek, Aslanbek mi? Aslanbek. Tolbek. Toplatkan değil. Toplatsa ya, adam turp etsin, hiç toplatsın. Mikrofon. Turatır, turatır. Cikler, şampandaş turatın dere. Turatır. Tohta, tohta, şağılmaydı cikleri, şağılmaydı. Çok arkın berege. Koca Togay'dan gelgen eşim, koca ağamızdan atı Melin. Attın atı Bulduruk. Aslanbek Şabındostan Sadagay. Beni verirler. Barın. Ordabası Audana, Stansı Badan'dan gelgen. Belgülü fermer, keremette tülfarlardın ilgesi. Omar ağamızdan atı Melin. Barın. Bayağımdık tank Şabındostan Sadagay. Ya sen sabır kılınızlar şirkte, şakısı tuttuk. Tordu ma? Peki. Seydil'e atanın emiresi, Faysullah Kökemiz'nin babası, Aslanbek Şabındız Tastadağay. Bayır hımdık, keremette tülfarlardın egesi, Jaksıbek Mırza'nın atı menen, attın atı Turbina, Aslanbek Şabındız Tastadağay. Joğarğı merege, keremette tülfarlardın egesi, Dalla Boyşik, Jaksıbek Mırza'nın Turbina esimde tülfarı menen, Faizullah Kökemiz'nin balası Kazıkurt'tan gelgen Aslanbek Şabındız Tastadı Tömengü Merege Uzunatadan gelgen Dinan Mırza'nın Ağjal esimde tulfarı menin Toyba Şıbakoş'tun balası Kambar Şabındız Tastadı Kadırmet Ağay Bürögüz Ya tohta tohta atkıladı Miko Ya turdu turdu Balları, nemireleri Rus, Toka, Aylay Kuda Niyet kalın olsun, toy kutlu olsun. Kulak olasa. Mülke yeldi cinap, as verip, kokoşa oturmasın. Murat'ın şeyde bir ayınlayın. Evet. Kurmetli şabandozlar, takımlarınız kalmay, sağlıklı olunuzlar. Toy kutlu olsun. Kola jırat, kola jırat. Tasta, iki hareketinde yasa. Üç şirke 20 bin tenge ver bulasız. Üç şirke 20 bin tengeni keyli bulasa kayın bura. Tömekü merege, Kokpar'dan Kokpar satankan Kıcanbay Atan'ın emberesi. Altınbay ağamızın babası Nurbolat Mırza'nın Akbaka esimde atı menen Barın Serpbay Bokamızın babası Bota Şabındız Tastadağay. Joğarğı merege, Ordabası Ауданынан келген Kerim Төрт қой Отырар ауданының құрметті азаматы Валихан көкеміздің әмем қасқа есімді аты менен Мұхаметхан бауырымыздың баптауындағы тұлпар Бағлан Байымбет Шабындыз Таста Еңкей Еңкей Бір автомашина нөлсетмей бары боласыз Автомашина нөлсетмейді келіп оласа қайын әрекетіңді жаса Жоғарғы мәреге Бір тай Төрт қой салымға Otırar Ауданының құрметті азаматы, кереметтей сәйгүліктердің егесі, Валихан көкеміздің әмем қосқа есімді тұлпары менен, Мұхаметхан бауырымыздың баптауындағы тұлпар, жоғарғы мереке, Маяқымның тумасы, Байымбетовтер шаңырағына шыққан, Бағлан, Байымбетов Шабындыз Тастадағайын. Ай, бәрекелді, ел аман көкемнің атына тиіп жатыр ағайын. Ауысып кетті көкпар кімге? Bir tay Tört koydu barı olasız Bir tay Tört koydu kelim olasızlar ağay Ay şap Kayna Şantın farkı Şarşalarda tısavcık degen ağay Yen kandırmen de gayet Olsa bugün de Toydu o şerde toy başı baktırgan ağamız Mister Muhtar ağamızga bir jak söz gözüken Bese kandırmen de gayet Kalma ki Assalamu aleyküm tağda Нау, Тойшбек, Тойлыбек, Нұрлыбай. Құдай қаласын, анау ниеттерің қалып болсын, мұраттарың асыл болсын. Көпшіліктің тілегі қалып болсын. Нау, аттарыңыз салымда оқ қайтсын. Құдай қаласа, ақырғы салымдарға кеп қалдық қой. Той той қыласын, барлықтарыңа жұғысты болсын. Рахмет, жігіттер. Амасында келсек, біздің ауылға той деп келіңіздер, байырма. Тәртіп сақтап, рахмет. Бәрекелді, рахмет мына. Бәке рахмет. Орлы есімді тұлпар менен Бағдәулет Шабындыз басып келе жатыр. Дәулет Шабындыз. Кел Дәулет. Автомашинаға сал Дәулет.
Мәш. Төменгі мәреге не бір аттар тәрбиелеп шаптырып жүрген Айтулы Атбегі белгілі фермер тамаша сайгүліктердің егесі Алтынбек ағамыздың қанжар қасқа есімді аты менен баруын Нұрболат бауырымыздың баптауындағы тұлпар төменгі мәреге Қалғасырдан келген Сәді Қажатаның немересі Ыбырай Палуан ағамыздың баласы Дәулет Шабырды ұстастады төменгі мәреге ағайын автомашинаны өлсетін ойға енді ақыры келе жатыр ағайын жүзден жиырып мыңнан тұлпар деген ағайын балаулайды бері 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 ары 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 мәреге мәреге қарап тұр мәреге қарап тұр сырттасың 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 ары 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 өтіп кетті өтіп кетті өтіп кетті өтіп кетті қабат деген ай қабат деген ай қабат деген ай Нико болмайды бол дұрыс жігіттер енді ақыры таза болсын жігіттер қазір бәрі тазалыққа тұрып қалған ғой жігіттер жалаушыға бар жалаушыға бар да жалаушыға жалаушыға бізге кемесей үш жалаушы жүр жігіттер енді біз бұл жерде тұрып бәрін шеше береміз шеше алмаймыз Бақыт Шораев көтеріп жатыр ағайын мына ей мәреге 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 таза болсын адалдық алланың үйі деген ағайын микроға турала микроға турала жалауға турала таста есеп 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 үсенов жоғарғы мәреге бүгінгі көкпардың басшының бас жүлдесіне кереметтей тұлпарлардың егесі ардақты ел ағасы гранд холл тойханасының егесі үсенов өскенбай ағамыздың лазер есімді тұлпарыменен жоғарғы мәреге бақыт шораев шақырды ұстастады ағайын тамаша тамаша көкпарға үйге келіп қалыңдар көкпарға үйге келіп қалыңдар болды Бәрі жоғарғы мәреге жоғарғы мәреге бүгінгі көкпарымыздың бас жүлдесіне автомашина өлшетін ойға кереметтей тұлпарлардың егесі Айтулы Атбегі гранд холл тойханасының егесі үсенов өскенбай ағамыздың лазер есімді атыменен жоғарғы мәреге ұстастырды ағайын болды болды өгіз өлді болды мұхтархан жашарда қайдашы мұхтархан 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 палуан шартаққа келші мұхтархан палуан мұхтархан тойхананың баласы екен кішкентай мұхтархан кішкентай мұхтархан болды жігіттер болды міне ниеттер қабыл мұраттар асыл болсын еліміз аман жұртымыз тыныш болсын қадірмен ағайын мына келесі тойда жолыққанша аман сау болайық 24-ші желтоқсан күні Көксу елді мекенінде көкпар болады 24-25-і 24-ші күні 20 мың теңгеден құма болып шағылса 25-ші күні үлкен той ағайын 5 миллион 50 қарасы бар мұны тойға тамашаға өтіңіздер ал тойлыбекжан